Бір замандарда кезвинде денеге сурет салуға ерекше әуестік пайда болыпты. Сәлем, достар! Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін тамашалап, қолдауларыңызды сұраймын. Жұрт аяқ қолымен иықтарына, арқаларына барыс, қабылан және басқа да жыртқыш аңдардың бейнесін салдырады екен. Соның бәрін осы қаладағы бір моншасы салып беретін еді. Бірде оған бір кезвиндік келіп денесіне сурет салдырғысы келетінін айтты. Денеңе ненің суретін салайын деп сұрады моншашы. Аң патшасы арыстанның бейнесін салып берші, мен арыстан жұлдызында дүниеге келгенмін, сондықтан арыстандай айбатты болып жүргін келеді. Көк сияңда аяушы болма, ақыңды жемеймін, деді ол. Суретті қай жеріне салайын, деді моншашы. Арқама, үйде де, түзде де, соғыста да арыстандай батыл, өжет болып жүрмекпін, деді ол. Моншашы инені сияға батырып, әлгінің денесіне болар болмас кіргізгені сол еді, ол дірете түсті де, шыдай алмай айғалап жіберді. Әй, моншашы, не істеп жатсың? Өзің қалағандай арыстанды салып жатырмын. Арыстан болғанда қай жерін салып жатырсың? Құйрығын, деді моншашы. Кезвиндік қабағын шытып ойланып тұрды. Әй, не керегі бар сол құйрықтың? Құйрықсыз-ақ сала берсең болмай ма? Арыстан үшін маңызды да мүше емес қой, деді. Моншашы келіскенде бас шұлғады да ісін қайта жалғады. Ине арқасына екінші рет кіргенде әлгі адам тағы да шоршып түсті. Әй, енді не салайын деп жатсың, деп сұрады. Арыстанның құлағын саламын. Әй, моншашы, бұлай қарасаң ол сурет қана емес пе? Суреттегі арыстаныма құлақтың не керегі бар? Менің естігенім оның естігені ғой. Демек, құлақ салудың қажеті жоқ, деді. Моншашы бұл сөзді де мақұл көрді. Инені қыздырып, арқаға үшінші рет кіргізгенде әлгі адам ойбайлап, әй, моншашы, енді не салайын деп жатсың? Қатты ауырып кетті, деді. Арыстанның ішін салып жатырмын. Сәл шыдаңыз. Сабырсыз жұмыс жүрмейді, деді моншашы. Әй, сенің есің дұрыс па өзі? Суретте жан бар ма еді? Ол денеге салынғаны болмаса, аузын ашып тамақ сұрамайды. Ештеңе жемейтін арыстанға іштің не керегі бар, деді әлгі адам. Осы кезде моншасында шыдамы таусылды. Құйрығы мен құлағы, іші жоқ аң патшасын қайдан көріп едің? Құдай ондай құбыжықты әзірге жаратқан жоқ. Инемен піскенге шыдай алмас қорқақсың. Арыстан сенің нендегің? Бар құры, жоғал, деп оны қуып шықты. Бір межеге жетемін деп талап қылсаң, оның қиындығына төзуге әзір бол. Көздеген асуың биік болған сайын, жүретін соқпақ та ауыр болмақ. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.